әңгімелер жинағы каналына қош келдіңіздер 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 40 мың оқырман қажет сол үшін төмендегі подписаться деген бөлімді басылды ұмытпаңыздар коллекционерлер халықаралық көрмеге биыл турцияның анталия қаласына жиналады махрия мен маркты әуежайдан күтіп алғандар кемер аймағында теңіз жағасында орналасқан рихсес мейрамханасына жайғастырды мағрия жайғасып алған соң жеңіл киініп демалыс аймағымен танысуға шықты ақ теңіз толқынымен жағаны сабалап жатыр екен одан соққан жылы да жұмсақ дем жаныңды жадыратады теңіздің арғы жағынан көтерілген күн арқан бойына жетіп қалыпты жағалаудағы ақ шатырлардың астына тізілген жайма төсектерде дүниенің рахатын сезініп демалушылар жатыр келіншек жағалаудағы құмды кешіп келеді тобығынан сусыған құм ізін жауып барады табанына құмның ыстығы өтті жылдамдата басып келеді аяғын суға салды теңіз суы жып жылы жаны сүйсінді сол сәтте адуынды толқын екпінімен соғып шайқап өтті талшықтай нәзік денесін әрең ұстап қалды жағалаудан ұзап жүзіп жүргендерге қарады қызығып кетіп өзі де құлаштай жөнелді теңіздің тұзды суы денесіне май жаққандай әсер етті жүзуді бала кезінен жақсы көреді атасы іленің жағасына, қосағаш деген жерде жаз бойы шөп орып оны маялап жинайтын жан жақтағы немерелері мен жиендерін алдырып суға түсіріп күнге күйдіріп еңбекке шыңдап мектеп басталарға қарай қайтаратын суда құлаштатып жүзуді сонда бөлелерінен үйренген еді рахаттана ортасына дейін жүзіп қайтты да жағаға шықты басқаларға ақсап бірден күн астына жата алмай маңайындағы табиғатты тамашалап біраз жүрді қарс алдында аспанмен таласқан көзге көгілдір болып көрінетін кемер таулары бас жағы үшкір тастармен көкке өрлеген ортан белі бұтақтары жан жағына тармақталған жатаған өскен шыршалы екен есіне өзінің балалық шағы өткен тянь тауларының көкпен таласқан қарағайлары түсті көңілін сағыныш сезімі тербете жөнелді сол сезімнің әсермен өткен кеткенді есіне алып бассейн жағасындағы жай төсектің біріне келіп жатты түс әлетінде арбатына кесілген қарбыз бен жемістің бірнеше терін тиеп алған негір қызы демалушыларға табақша салып таратып жатты қарбыздар да, атасының іленің жағасына егіп тастайтын қарала қарбыздарына ұқсады тек иісі атасының бақшасындағы қарбыздардай алыстан жанын жадыратып аңқымады ішіндегі ұрығы да ондай қапқарай емес ұсақ қоңыр болып келеді екен бірақ дәмі сондай тәтті екен қарбызды рахаттана жеп отырып атасы мен әжесін бөлелерін сағыныштан еске алды сол кездер өміріндегі ең алаңсыз ең бақытты кездері екен ғой сол ортадан алыстаған шақ бұл өмірде не көрмеді мағрия елден кеткен жылдары қазақстан тәуелсіздігін жаңадан алып жас мемлекеттің халі ауыр халқы қиыншылықта өмір сүріп жатқан болатын мектепте мұғалім болып жүретін анасы бір күні мен мектепті тастаймын күлдәрімен сәлімгеріп қытайдан тауар тасыймын. айтпесе мұғалімнің күні күн бе табысым бұлдан аспайды қызым бой жетіп келеді қатарынан қалдырмайын сенің жүрісің мынау жұмыстан қысқарғалы бас жазуды босамайсың не тұрақты жұмысың жоқ не тапқан табысың жоқ деп әкесін нұқырып тәп тәуір ұстаздық жұмысын тастап бел саудаға шықты содан қытайдан асып түркиядан тасып киім кешектің алып сатырларымен ауысып кетті әкесіне ақыр жұмыс табылмады анасы сапарға шығысымен ауладағы бөтелкелестеріне қосылып содан әйелі келер уақытқа қарай бірақ есін жиятын сөйтіп жүріп бауыры шыдамады ма жоқ арақтан уланды ма сұмдық құсып ауырды ауруханаға да алмады бір жеті қиналып жатып көз жұмды мұғалімнің баласы болған соң ба сабаққа құпты еді анасы да сабағын қатты да қадағалайтын мектепті жақсы бітірді бағы жанып педагогикалық институтқа оқуға түсті өзімен қатар бой жеткендерге ұқсап сабағын оқып араларында боз балаларға да назар салып қойып жүретін сол жылдары мектепке тіпті балабақшада қыз сыны арулар байқауы жігіттің сұлтан деген байқаулар басталатын студенттер арасында көктем аруы байқауы өтіп мағрия студент аруларының арасында бас жүлде алды одан алматы аруы байқауына таласты одан да жұлдызды орын алды келер жылы республикалық байқауда жолы болып сол жылғы қазақстан аруы атанды содан кейін ақ сұлу қызға жаңа өмір басталып жаңа жол ашылған болатын мағрия алғашқы күндері байқамап еді мұнда демалып жүрген қазақ отбасыларға көп екен бүгінде қазақстан орта азияда ғана емес бұрынғы тараған кеңестер одағы елдері ішіндегі ең бай қуаттысына айналған әлемнің барлық демалыс орындарынан бала шағаларымен шалқып жүрген қазақтарды көруге болады келіншектің назарын аударған отбасының ата мен жастары шамалас төрт ұлдарымен теңізге шығады әйелінің бесіншісіне аяғы ауыр жоқ денесі толып кеткен бе әйтеуір домаланып бес ортасында жүрді отағасы қалың қастарының арасынан от шаша қарайтын өткір жанарлы бойы екі метрге жуық алып тұлғалы екен тіпті қайратты шаштары нағыз ер мінезді екенін көрсеткендей елде жүрсем осындай бір еркекке күйеуге шығып алар едім ғой ел аралап жер аралап бақыт іздеп қаңғымай деп ойлады іші Үздеген іздеген бақыт дегені жатып ішер жұмақ өмір ма еді қатарынан бұрын ел көрді жер көрді аспанда ұшақтармен ұшты теңіздерде яхталармен қыдырды көкпенгбек әуіздерде шомылды алтын құмды жағалауларда жатып ақ мәрмәрдай денесі күнге күйді хан сарайындай жұмақта тұрды қане шыққан мүйізі думанды кештердің сәні болды мәрмәрдан салған сарайларда ең дәмді тағамдарды татты шараптарға мас болды құлақты жаратындай даңғаза әуендерге толысқанша биледі қане шыққан мүйізі он сегіз жасын анық төсек ләззатын сезініп небір еркектердің қойынын жылытты олардың ен тегін ақшасын шашылып әлемді шарылады. төсек сиқыры мен ләззатының небір қитырқысын үйреніп тәтті тәтті қылығымен еркегі атаулыны есінен тандырды кәне шыққан мүйізі сол бір тылсым түндер мен отты сәттерден бойына бір тамшы адамзатты жалғастырар асыл нәр сіңіріп бір перзент сүйе алмады заманыда қазақстанның еркектерінен кейін әлемнің талай еркектерін таңдандырған мұның ай жүзінен анау қисық аяқ шермек қарын қазан бас төрт ұлдың анасы домалақ әйелдің мың есе бақытты ғой жары мен перзенттерінің ортасында дәл сұлу өзі мағрия мейрамханаға таңғасқа келгеннен әлгі улап шулап жүретін алты қазақты іздейді күйеуі маркке мыналар менің қандастарым қазақстаннан деп сыртынан көрсетіп те қойды марк жаны нәзік әрі бала жан адам қазақтар бұзықтау ерке кенже бейби -бей деп атап жақсы көріп кетті мағрия алғашқы қосылған жылдары маған кішкентай азиатик туып берші азиатиктарды жақсы көрем деп жүретін оның бұрынғы екі елінде екі қызы кеткен біреуі амстердамда екіншісі киевте тұрады аналармен. соларға жылына бір рет рождество деген мейрамдарына барып келеді сол мерекеде балаларға ата аналары сыйлық жасаса жыл бойы бала бақытты болады деген ырым бар көрінеді соны қатты станады әттең бұл да бір бала туып бергенде ғой бөлмелері бірінші қабатта терезелері тура теңізге шығады терраса есігімен терезелерді жаппайды түнімен теңізден соғатын қоңыр салқын леппен тыныстап теңіз шуылып естіп ұйықтайды марк бұрын тұрып сыртқа серуенге шығып кетеді таңертең тамаққа баратын уақыт яғанда, сол жақтан бейтаныс бауырларының улап шулап сыртқа шыққанын жетеді құлағына қанат санат тоқта дегенде ана тіліндегі сөздер жанын жадыратып төсегінен атып тұрып террасаға жүгіреді жақтаудағы асылып тұрған қаздай тізіліп бара жатқан қазақтарды көреді жүрегі елжіреп жан дүниесі езіліп сол бақытты отбасына еріп кеткіс келіп тұрады алқымын сағыныш буып жанарына ып ыстық жас толады көзінен жып жылы болып ағып жүзін жуады әңгіменің жалғасын тыңдау үшін төмендегі сілтемеге өтіңіздер қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде өз өз плейсти деген бөлім бар осы плейсти өз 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 бөлімінде өздеріңізге қызықты жаңағы өз өз ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер жинағы бар аудиокітаптар бар нақыл сөздер бар қызықты мәліметтер үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар қазақша рецепттер қолөнер бар осы жерге кіріп өзіңізге қызықты ақпараттарды ал ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе осы жерге кіріп осылай өзіңізге ұнаған өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай ал аласыздар барлығы өмірден алынған болған оқиғалар сондықтан менің каналыма тіркеліп қазақша контентті қолдап отырыңыздар жүз мың оқырманға жетейік